Италия астанасы қоқысқа толып кетті. Рождество мерекесінде тұрмысы қалдық мөлшері шамадан тыс көбейіп, коммуналдық қызметтер мен қоқысы өңдеу заводтары өз жұмысын толық көлемде атқара алмай жүр. Рим көшелерінде сыйлық қораптары мен пакеттері тротуар бойында шашылып жатыр. Римдегі қалдықтарды жоятын кәсіпорындар екі ауысыммен жұмыс істесе де қоқыстың барлығын қабылдауға мүмкіндігі жоқ. Қалада күніне 3000 тоннадан аса қоқыс жиналады. Алайда заводтардың осынша мөлшерді өңдеуге шамасы жетпейді. Осыдан бір ай бұрын ғана Рим тұрмыс қалдықтарының тең жартысын теміржол вагондарымен қайта өңдеуге Австрияға жөнелткен. Қазір австриялықтар бұл жүктен бас тартқандықтан Италия астанасы қиын жағдайға тап болды. Тұрғындар қала билігі мен коммуналдық қызметті кінәлайды. Қоқыс жер көкте шашылып жатыр, себебі оны ешкім шығармайды. Оны жинайтын арнайы екі көлік онсызда таза көшелерде жүр. Бүкіл жерде қоқыс шашылып жатқанын көріп тұрсыздар. Бәрі лас, коммуналдық қызмет дер кезінде тазаламайды. Сұмдық жағдай. Көрер көзге де жаман, әрі иесі де өте жағымсыз. Осыған жауаптылар ар-ұят дегенді білу керек. Қала орталығындағы контейнерлер бос екенін және жиі тазаланатынын көрдім. Ал орталықтан шалғай аудандарда еш тазалық жоқ. Неге деген сауал әр тұрғының ойында бар екенін естен шығармау керек.